не күтеміз? Мұнай бағасы қандай болмақ? Доллардың көтерілуі теңгенің құлдырауына қалай әсер ететін болады? Деген сұрақ кез келген тұрғынның көкейінде жүргені анық. Бұлай ойлауға бірнеше себеп бар. 2015 жылдың 20 тамыз күні ұлттық банк валюталық дәлізден еркін өзгермелі айырбас дәлізіне көшкен болатын. Қазіргі уақытта айырбастау бағамы Қазақстан ұлттық банкінің қатынауынсыз өтеді. Ол ішкі және сыртқы іргелі макроэкономикалық факторлар негізінде қалыптасады. Сонымен бірге ұлттық банк теңге бағамының нарықтық деңгейін қалыптастыруға кедергі жасамайды, бірақ ішкі валюта нарығына қатысты мүмкіндігін сақтайды. Қазақстанда ашық экономика, ал ел энергетикалық ресурстардың ең ірі экспортері және жоғары технологиялық инновациялық өнімдерінің негізгі тұтынушысы болып табылады. Сондықтан біздің еліміздің жаһандық сыртқы экономикалық процестерге кіруі жағдайына әлемдік қаржы нарықтарындағы жағдай немесе ірі экономикалық және саяси оқиғалар Қазақстан экономикасына үлкен әсер етеді. Доллардың өсуі инфляция деңгейіне қалай әсер етеді және теңгенің құлдырауының себептері қандай? Бұл сұрақтарға Қазақстан ұлттық банк өкілдері жауап берді. Соңғы айларда байқалған валюталық нарықтағы өзгерістер біздің экономикамыздың сыртқы факторларға тәуелдігінің деңгейін тағы бір рет көрсетті. Әлсірететін факторлар бірнеше рет айтылып, бастысы еске түсірілді. Федералдық резервтік жүйенің негізгі ставкасының артуы дамыған елдердің нарықтарына капитал ағынын жалпы үрдіске айналдырды. Дамушы елдердің ұлттық валюталарының ақш долларына айтарлықтай әлсіреуі байқалды. Бұл процесс Қазақстанға да әсер етті. Портфельдік инвестициялардың ағымы болып өтті. Бұл тұғырда резидент еместердің пайдасы валюта нарығына тікелей әсер етті. Бұл теңгенің әлсіреу факторларының бірі болды. Осылайша резидент еместердің ұлттық банктегі ноталарының көлемі 453 миллиард теңгеден наурыздағы ең жоғары деңгей 12 қыркүйектегі жағдай бойынша 118 миллиард теңгеге дейін төмендеді. Бұл шамамен 1 миллиард долларға тең. Қазақстан қор биржасындағы ағымдағы жылы ақш долларында орташа айлық сауда көлемі 1,5 миллиард долларды құрайды. Осылайша резидент еместердің инвестициялардың қысқа мерзімді ноталарының шығару көлемі айтарлықтай бағаланады. Қазіргі уақытта біздің экономикамызды әлемдегі үдерістерден толық қорғау мүмкін болмай отыр. Ашықтық пен әлемдік үдерістерге кіруге жағдайында еркін өзгермелі айырбас бағамы шындықты өзгерту кезінде экономикаға бейімделудің жалғыз жолы болып табылады. Республикалық теңгенің айырбас бағамы мен инфляцияның өсуі елдің әрбір тұрғыны үшін өзекті мәселелердің бірі болып қала береді. Ұлттық банк қазіргі уақытта инфляция 5-7% белгіленген дәлізде сақталуын қамтамасыз ету үшін үкіметпен бірге жұмыс істейді. Жылдық инфляция тамызда 6% құрады. 2018 жылдың соңында инфляция шамалы көтеріледі деп күтілуде, бірақ дәлізден тыс қалмайды. 2019 жылға қарай мақсатты көрсеткіш 4-6% құрайды. Сондықтан қазіргі уақытта жағдай бақылауда қалады.